Армыстар құрметті көрермендер әдеттегідей мен сіздермен Әдеттегі бірге әлдар. Қызықты тв қош келдіңіздер бүгін біз сіздермен бірге психологиялық тақырыпты көтеретін боламыз қанша жерден жауыр қанша жерден тез шыққан тақырып болса да бұл кез келген қажет осы тақырып жөнінде мен өзімнің үлесімді қосым келеді бұл бізде самоценка, өз бағалау жалпы деген ол ең басты нәрсе негізі шынай өмірге бұлай Тіке қарар болсақ сенімділік харизма мұның барлығы сол самооценкаға келіп тіреледі бұл нәрселердің барлығы бір бірімен тіке байланысты нәрсе мысалы самооценкасы төмен адам ол қандай адам ол әлсіз адам қорқақ адам өзіне сенімсіз адам өзіне келіп тұрған мүмкіндіктерден айрылып қалатын адам қысқасын айтқанда лох деген сияқты тақырыпқа жақынырақ жалпы самооценканы бізде кім түсіреді қалай түседі оған не ықпал етеді соған, соған тоқталып кетсек самооценканың ең ә, төмен самооценканың ең басты себебі бұл бізде бала кезден басталады мысалы ата ананың ауыр сөздері ата ананың ұруы баланы ә, жағымсыз сөздер айтуы сен ә, иттің баласы жұрттың баласын қараш, сен мынандайсың отырсаң опақ тұрсаң сопақ сөйтіп сөйтіп бала кезіңнен бастап мынау әлі пісіліп жетілмеген сенің психикаңды ата анаң бауырың үйіңдегі адамдардың барлығы ата жең түсіріп тастау мүмкін сені жаңағы ыы ә, төмендетіп небір сөздерді айтып и содан сен уже қалыптасасың мысалы кішкентай баласың сен чумосың сорлысың қорқақсың бешарасың деген сөздерді былай естіген сайын сен уже осылай қалыптасасың сенде уже самовнушение болады самовнушение деген сен уже соған сенесің ал бұл өсе келе сен студент боласың ер жетесің бой жетесің, сол кезде бұл қатты көрініс табады сенің ә, қыздар мен, немесе жігіттермен қарым қатынас құруыңда ә, өмірден өз орныңды табуыңда тіпті үйленгеніңде де, де. де мысалы да самооценкасы төмен адам ол жасқаншақ болады қорқып жүреді өзінің жолын таба алмайды кім көрінгеннің артында жүреді кім көрінгеннің ә, қол қолжаулығына айналады не айтады соны істейді манипуляторлардың нағыз жемтігі осы адамдар сондықтан да ең ауыр самооценканың бас себебі бұл бала кездегі самооценка сондай ақ бала кездегі мұғалімдеріңіз болуы мүмкін да особенно ауыл жақта тұратын мұғалімдер балаларға неше түрлі сөз айтуына өздеріне рұқсат береді оларды кемсітеді тіпті ұрады иә yeah. қазір білмеймін жағдай қалай екен, бірақ кезінде ондай көп болатын сыныптастар қатарластар мысалы көршілердің балалары деген сияқты мысалы балағаттап самооценканы түсіріп тастайды жалпы бұны түсіндіңіздер келесі бізде ә, подростковый возраст болсын студенттік шақ болсын но ер жеткен шақта кім самооценканы түсіреді бұл әлбетте сол баяғы қоршаған орта бұл сол туыстарыңыз ә, достарыңыз ә, әріптестеріңіз серіктестеріңіз болуы мүмкін енді қараңыздар біз бұл жағдайда не істейміз әлбетте сіз ата анаңызға ренжи алмайсыз үйіңіздегі адамдарға ренжи алмайсыз мені кішкентай кезімде төмпештедің деп сіз енді оны олар қартайған шақта демейсіз ғой сіз ол жағдайды кешіресіз сіз түсінесіз что олардың да басынан сондай жағдай өткен потому что бұл цикл жалғаса береді ұяда не көрсең ұшқанда соны көресің дейді олар да білместіктен жасаған болуы мүмкін үлкен кісілер ата әжелеріңіз болсын ыыы ә, әке шешелеріңіз болсын олар да соны көрген болуы мүмкін олардың да ата анасы сондай нәрсені айтқан болуы мүмкін сол нәрсені ол балаларына қайталайды бұл жиі кездесетін құбылыс сондықтан сіз ата анаңыздың ондай қарым қатынасын кешіресіз егер ол жалғасын тауып жатса да сіз есейген шақта сіз просто блоктайсыз елемейсіз ол сөздерді а иә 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 жақсы сен жақсысың мен жаманмын и все бірақ басыңызда сіз түсінесіз бұ бұл, бұл нәрсенің барлығы жай сөздер екен потому что жақын адамдарыңыз енді сау адамдар болса психологиялық ауытқу болмаса олар сізге жамандық тілемейді олар білместіктен айтуы мүмкін ал әріптестер сіздің достарыңыз сіздің тіпті жарыңыз да мысалы қоршаған көршілеріңіз адамдарыңыз болса сіздің туыстық байланысы жоқ сіз дереу түсінуіңіз керек кейбір адамдар болады біреуді мысалы қарым қатынас барысында сенімен жақсы сөйлеседі бірақ адамдар жиналған кезде көпшілік орында саған сын айтып сені келеке қылып ә, сені күлкіге айналдырып өзінің самооценкасын көтергісі келеді түсінесіз ба ондай адамдар болады вампир адамдар иә өмірде өздері ешқандай жетістікке жетпеген ешқандай мақтан тұтарлық дүниесі жоқ адамдар сол біреуді кемсіту арқылы өзін көтергісі келеді ондай адамдар сіз не істейсіз сіз енді конечно сіз лох емессіз ғой әркімнің кемсітуіне иіліп тұратын сіз дереу орнына қоясыз мысалы сізге күлкілі нәрсе айтып сізді мазақ қылып жатса сіз айтасыз ну негізде менің сен растап бер да сен неге бұлай айтып отырсың сразу бетке айту керек сен или болмаса а что самоутвердился осы нәрсені айт мысалы өзіңді көтердің ба мен балағаттап не ұттың Бет... ә... сразу а что мені балағаттап бір биікке шықтың ба орден алдың ба осылай шапалақтау арқылы мысалы да оның жолдары көп ойлансаңыз табасыз ол адам өзі сол жерде моментально сасып қалады потому что ол адам ә, сізді күлкіге айналдырып келеке қылып өзінің самооценкасын жұрттың алдында көтергісі келетін адам ол қорқақ адам егер бетіне сол моментте басып тастасаңыз сол жерде асып сасып тіпті кетіп -тіп -тіп қалады екіншіәрі қайталамайды сондықтан сіз ондай жағдайларға тап болып иіліп бұлай тұрмаңыз сіз ә, бұға берсеңіз сізге сұға береді сондықтан сіз дереу қойып тастайсыз дереу аргумент табасын салда, сізге мысалы сіз бойың қортық бетің жаман десе сіз, сразу айтып тастайсыз а сен ә, как будто жаңағы модельсің как будто сен бір ә, кереметсің деген сияқты қарсы аргументтермен қойып тастайсыз потому что сіз ондай нәрселерді тыңдай берсеңіз кейін самовнушение процессі жүреді сіз оны кәдімгідей қалыпқа айналдырасыз получается и сенесіз сіздің уже получается самооценкаңыз түседі мысалы сіз бойдақ адам болсаңыз сізде мысалы сол айтылған сөздер басыңызда уже қалып қояды да сіз жүресіз а мен ұсқынсызбын ғой ой қой мен ы ә, жолы болмаған сорлымын жолым ауыр көтім ауыр деген сияқты оймен жүресіз да сіз соны уже шындыққа теңеп қоясыз содан кейін сіз талай мүмкіндіктен айырылып қаласыз мысалы сенімсіз адамдардың өмірде жолы болмайды көбінесе потому что адамдардың аурасы энергетикасы сезіліп тұрады мысалы байқайсыз ба жанында көп адам жүретін адамдар олар ә, энергияға толы өзіне сенімді көңілді адамдар демек оның самооценкасы да жақсы сондықтан да сізге уже соған талпыну керек мына ата аналармен болған жаңағы жағдайды сіз жай елемейсіз ал туысыңыз әріптесіңіз танысыңыз досыңыз сізге андай сөздер айтып сіздің есебіңізден өзінің самооценкасын көтергісі келсе сразу жағдайды қолданасыз либо бетіне айтасыз либо сол жерде орнына қойып тастайсыз потому что бұлай жалғаса беретін болса сіз төмендей бересі. самооценкасы төмен адамдарды білесіздер олар көбінесе депрессияға салынады алкогольға одан да жаман нәрселерге үйір болады потому что өмірден өз орнын таба алмайды өзін дұрыс бағалай алмайды бұның барлығы адамның өсіп жетілуіне дамуына үлкен тосқауыл болатын дүниелер сондықтан да құрметті достар ең бірінші не істейміз ең бірінші кезекте өзімізді жақсы көреміз өзіңізді қалай бар солай қабылдайсыз мейлі бойыңыз кішкентай ма мейлі айлығыңыз аз ба ыыы ә... лй қалай айтсам болады тағы кез келген адамның кемшіліктері бар мысалы менің өзімнің кемшіліктерім бар көп адамға ұнай бермейтінін түсінемін сіз бүкіл адамға ұнауға міндетті емессіз сізді шын ұнататын сізді шын қалайтын сізбен шын дос болатын адам өзі ақ келеді ол шынайы болады ол сізді кемсітпейді егер қандай да бір кемшіліктеріңіз болса оны жұрттың көзінше айтпайды оны саған өзің айтады кеңесін береді достық ақыл кеңесін береді сені сыртыңнан әңгіме қылып келе кетпейді міне нағыз достық нағыз сыйластық осыны түсіну керек ал егер оны жасамай ә, сыртыңнан күліп келе кететін адамдар болса олармен уже байланысты үзу керек демек сіздің жолыңыз бір емес міне ең бірінші кезекте қайталап айтамын өзіңізді жақсы көруіңіз керек қалай барсы, солай қабылдаңыз кез келген адамның кемшіліктері бар міні бар мінсіз адам болмайды осыны ұмытпаңыз одан кейін нәрсе өзіңізге үнемі мотивация беріп отырыңыз мысалы мотивация беретін қаншама блогерлер бар қаншама кочерлер бар интернетті ашып қарасаңыз толып жатыр жиі тыңдаңыз жиі мотивациялық кітаптар оқыңыз өзіңізді жақсы көріңіз мысалы күтім жасау өзіңізге өзіңізге ұнаған нәрсені сатып алу ұнаған киімді алу мысалы да қымбат болсын қымбат болмасын бірақ өзіңізге көңіл аударуыңыз керек өзіңізге бұл нәрселерді жасамасаңыз сіздің самооценкаңыз көтерілмейді сондықтан да құрметті көрермендер сіздерге айтарым ең бірінші кезекте қайталаймын артық сөзді елемейміз өзімізді жақсы көреміз өзімізді бірінші орынға қоямыз сол кезде самооценкаңыз да дұрысталады қарап та тұрыңыз осы нәрселерді жасасаңыз өміріңізде бірталай өзгеріс болады сізге уже шынайы адамдар тартыла бастайды анау екі жүзді адамдар артта қалады сізге шынайы адамдар келе бастайды біреумен ұрысып біреумен қырылудың қажеті жоқ жай ғана вампирлерден энергетикалық вампирлерден алшақтай бересіз вот жаңа айтылған кеңестерді орындайсыз сондай ақ уход спорт например да өзіңізге көңіл бөлсеңіз спорттың бір түрін таңдап жүгіру жүзу болсын қолыңыздан келетін нәрселердің бірін таңдасаңыз ол да сізге өте жақсы күш береді сенімділік береді осының есебінен самооценкаңыз да жоғарылай береді сондықтан да құрметті достар айтқан кеңестерді орындаңыздар дегім келеді менің де самооценкам төмен болған себебі менде жұрт мен жайлы не ойлайды не айтады деп кейде солай бұға беретін. кейін түсіндім мінсіз адам болмайды мені жақсы көрсе жақсы көрсін жақсы көрмесе жақсы көрмесін одан менің ешқандай жерім артып ешқандай жерім кемсімейді міне мен осыны түсіндім пожалуйста қалатын адамдар қалды қалмайтындар кетті сондықтан да құрметті достар өтініш самооценкаларыңызды түсірмеңіздер өз өздеріңізді жақсы көріңіздер барлығы тамаша болады алда тағы видеолар шығатын болады сұрақтарыңыз болса қойыңыздар назарларыңызға рахмет аман сау болыңыздар